Ал енді, қадірменді қонақтар, былай істейік. Ойынның шарты оңай ғана. Үш-ақ музыка. Қазақша, современный, өзбекский. Қандай ауыл, қандай қаланы таңдайсың? Қандай дедіңіз, қайталап жіберіңізші. Лячка, өшми, ауыл, лесми, қандай қала, қандай ауыл? Тараз, Тараз. А, Тараз. Алматы. Алматы. Астана. Астана. Чу. Чу, келесің. Совхоз. Совхоз. Жынды. Қуат. Алматы. Алматыны алып қойды. Астана. Астананы да алып қойды. Братан, кішкене оянсай. Шымкент. Шымкент. Төле би. Төле би. Мен Төле би деген барында жан жақ адам нервысына тимей. Мен Төлегей, Төле би дегенде Төле би билейді, Төле би рахмет, Астана, Алматы қай қаланы айтам, сол жалғастырады. Бірінші орынға бүгінгі мына өнерпаз, қаншама асаба әнші, өкіл әкесі Ануар шығып отыр. Маған айтты, Сабыржан, тойды мықты жүргіз, мықты билеген кісіге 2 күнге путевка алып берем деді. Шығанаққа. Давай, кім бар? Бірінші бастайтын сборный құдалар. Тараз, қалғамыз қол соғып отырайық, ағайындар. Тараз, опа, Арыстан, давай. Шапалақ соғайық Арыстанға. Алматы, Алматы жалғастырамыз. Хоп. Қол соғайық. Балдан да басқадан да тәтті ару, тек саған жарасады мақтану. Красавчик, а. Екеуін қосқанда менің костюмім сияқты, қараңдаршы. Сборный Астана. Шаршама, тек шаршама, аяқ қолың талса да, жұлқынып бір билейік, шар шығарып ортада. Шаршамай, шаршамай, аяқ қолың талсадай, жұлқынып бір билейік, шаң шығарып ортадай. Сен әшінде вот қудыртып жүретін едің, бүгін не болды? Ішкен жоқсың бе әлі? Сборный совхоз. Шаршама, тек шаршама, аяқ қолың талса да, жұлқынып бір билейік, шаң шығарып ортада. Шаршамай, шаршамай, аяқ қолың талсадай, жұлқынып бір билейік, шаң шығарып ортадай. Төле би. Қуанайық бүгін тек көңілді мұң күйресін, қыз жігітке күлімдеп, жігіт қызды сүйресін. Көңіліңді байқайын, әнді шырқап айтайын, бәрі тұрып билесін, бәрі тұрып билесін. Шаршама, тек шаршама, аяқ қолың талса да, жұлқынып бір билейік, шаң шығарып. Молодец. Бәкең көзіне ырза боламын бар ғой. Ұйықтағанда да көзін ашықтайтын сияқты бәкең. Қайсысы мықты билеп жатыр? Қайсысы мықты? Апалар айтсыншы, апалар. Сәлеметсіздер ма? Азиз үйленді ғой, естіген шығарсыздар. Қайсысы мықты деп ойлайсыздар? Совхоз дейді. Менің ойымша мықты билеп атқан Алматы. Келісесіздер ма? Супер, супер, супер. Мына екеуі. Молодец, красавчик, брат. Молодец, от души. Қашан құладың аттан? А. Так, екінші биіміз современный би, молодежный би, бастайтын сборный Төле би. Кеттік ал. Берік. Шымкенттің қыздары зың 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 О. зың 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 ал мега Шымкент. тың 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 Шымкент. тың тың тың. О, Балка, молодец. Ойбай, ойбай. Молодец, молодец. Молодец. Алдында саршағанда түсіп едіңіз ғой тоққа, содан қалды ма? А? Совхоз! Шапалақ қайда? Ой, жындыны, адам болмайды мынау. Сборный Шу! You look nice. 널 보자마자 나 어머나 땡잡았어. Don't think twice. 이미 게임 끝났어. Кетші, болды, отыра беріңіз. Не би, ана ортаға шығып алып, қарама артыңа. Қол соғып жіберейік, молодец. Мына үшеуінен біреуі кету керек. Әрі қарай Алматы, Астана. Астана. А, о! Mənə görə elə belədir. Mənə görə elə belədir. Mənə görə elə belədir. Mənə Жаңағыдай істеші, брат, жаңағыдай істе. Mənə görə elə Музыка жібер. Mənə görə elə belədir. Mənə görə elə belədir. Mənə görə elə belədir. Молодец ғой. Ve sonda Күшті билейді, иә, кәдімгі бочканы томалатып жатқан сияқты бар ғой бүйтіп. Jack Daniels, Red Bull. Кеттік. Астана. А, Алматы ма? Алматы. Belə gecələrimiz bol. Qızlar gəzir özünə elita. I am Lalita. Of, bunlar belə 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 deyimi. Axı sən yeyəsən bunun neyini? Мен мына ырза болдым. Көзін жұмбақ, кайфпен, а не елестетіп жатқанын білмеймін, енді өзі біледі оны. Последний құдалар. Ұят болады, ағайын. Құда шыққан кезде қол соғайық, жарайды ма, құдалар? De mi primavera, ay, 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 tú no ves, tú no ves, ay, mami, mami, tú es mi cielo, mi luna, mi única fortuna. Ay, bonito, papito, mi alma te llama, papito, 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 dame, dame, dame tu alma, bonito. Молодец, ырзамын. Енді рұқсат болса, ана жерде пакет тұр еді, соны алып бере саласыздар ма? Ой, подаркілер, ойыншықтар дейді ғой, ала салыңыздаршы сол. Рахмет. Мына жерден үйге қайтатын, бәке, жайғаса беріңіз. Сіз қалыңыз, сіз қалыңыз, сіз бара беріңіз. Мына жерден, құдағи, сіз қайтыңыз. Арыстан, сен қал. Не берейін? Не бергенде білмеймін, ана қыз бала ғой, тақия берейік та десем, орамал. Қол соғып қояйық, рахмет, жайғасып алыңыздар. Бір, екі, сен ана кімнің, бөлесінің қасына барып тұр, бөлесінің қасына. Бір, екі, үш, төрт, бес. Бесінші жұп, біреу қайту керек. Давайте, кімнің шапалағы аз, сол қайтады. Сборный Төле би. Онша емес. Сборный Арыстан. Сборный Сапқоз. Алматы. Астана. Кешірім сұраймын. Төле би, қайта берсеңіздер болады. Мынау сізге. Кім, брат, мына ала сал. Мына. Жұма қабыл болсын, брат. Рахмет. Кішкене ал. Кім, құрметті жамағат, сап түзейік. Назад тұрыңыздар, назад тұрыңыздар. Аха, кішкене. Төрт жұптың ішінде қайсысы мықты? Мына жаққа тұрыңдар, мына жаққа тұрыңдар. А? Сапқоз дегендер бар ма? Онда былай істейік. Бірінші орынды былай анықтаймыз. Төрт қыз менің соңымнан еріңіздер. Төрт қыз. Жүріңіздер. Кім? Жүре бер. Аха, тез. Рахмет. Жігіттер, қалыңдар. Мә, күшті. Көйлегің күшті екен. Қанша қалдың десем. Төрт қыз мына жерге тұра қалыңыздар. Бір шапалақ соғып жіберейік төрт қызымызға. Ал енді, қадірменді ағайын, мынау алдарыңызда тұрған қазақтың тепсе темір үзетін, бүгін Азиздің тойын шын жүректен құттықтап келген жігіттерімізге бір шапалақ соғайықшы, ағайын, а? Және осындай тойда өзінің өнерлерін көрсетіп жатқан мына төрт қызға шапалақ соғайық. Кішкене назад тұра қойыңыздар, төрт қыз. Назад, назад тұрыңыздар, назад, назад. А, назад түсінбейсіздер ғой, артқа қарай тұрыңыздар, артқа қарай. Шаг, артқа шаг тастаймыз, аха, тастаймыз. Кім? Нервқа тимеші, артқа таста, аха. Төрт қызға бір шапалақ. Ал енді бүгін шын ғашықтар қосылып жатыр. Мысалға, Азиз бен бірге айтайық. Азиз бен Ажармен, Ләйліммен. Ничего, братан. Қыз Жібекпен, төртеуіңіз Жібек боласыздар, төртеуі Төлеген болады. Жібек, Жібешка, Жібекуля. Қыз Жібек. Төлеген, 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 төлемеген вообще бар ғой. Төлеген Жібекке немен, кім мына жаққа баршы, мына жаққа барыңдаршы, мына жаққа. Төлеген Жібекке немен барған? Ақбозаттың дауысы. Базар жоқ. Ақбозаттың дауысы. Дейді ғой, болды. Молодец, күшті. Мұрнына шыбын ба бірдеңе кіріп кеткен мына. О, арыстанның дауысы. Жо, бұзаудың дауысы емес, жылқының дауысын сал, брат. О, міне шапалақ соғып қояйық. Ал енді кино басталды. Киноның шарты былай. Бір күні Қыз Жібек үйінен шықты дегенде гаку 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 гай гаку гай гак. Түсінікті ғой, кішкене өнерге кіресіңдер, мен айтып тұрамын, сіздер жасап тұрасыздар. Мен жаңбыр жауды дегенде шапалақ соғамыз, жел соқты дегенде у деп кеттік. Жаңбыр жауды, бәріміз қосылайық. Жаңбыр жауды, жел соқты. Кино басталды, қазақ фильм ұсынады. Фильм называется «Любовь без слов», тілсіз махаббат. Бұл киноны 62 жасқа толған жігіттер ата-анасымен көруге рұқсат етеміз. Бірінші бастайтын сборный Арыстан. Ойынның ең қиын жері Қыз Жібекке барып, Жібекжан маған тұрмысқа шығасың ба дейді. Жібек міндетті түрде я дейді. Қыз Жібекті арқалап келу керек. Жақсы ма? Саған Құдай жар болсын, бірінші. Бірінші бастайтын сборный құдалар. Бір күні Жібек үйінен шықты. Айнаға қарады, шашын тарады. Бір кезде жаңбыр жауып бастады. Орныңда тұра берші. Кім? Қатираш, орныңда тұра берші, өзі барады. Артқа бар, артқа. Жаңбыр жауып бастады. Қыз Жібек оң жаққа қарады. Оң жаққа қарады, Төлеген жоқ. Сол жаққа қарады, Төлеген жоқ. Басы қатты ауырып, бір үштік темекі шегіп алды десең. Ал Төлеген болса, айнаға қарап, айнаға қарап, рахмет, айнаға қарап, айнаға қарасай. Ойбай, мына түрмен не болып кеткен деп. Қайда барасың, асықпа. Сөйтеді да шашын қайырып, шашын қудыртып, ағартатын кремді жағып, жағып ал бетіңе, кім біліп жатыр. Сөйтеді да жылқысына секіріп мінеді. Бір кезде жаңбыр жауып, жел соғады. Братан, братан, жылқың қалып қойды ғой мына жақта. Жылқыға мінсей кәдімгі адам сияқты, кәдімгі қазақтың баласы. Секіріп мінеміз. Жаңбыр, ей, стоп. Жылқыға мын жағынан мінбейді, мын жағынан мінеді. Жаңбыр қайда? Жел қайда? Аха. Отырып алдынан Қыз Жібек аттан түссейші, атыңмен отырайын деп жатсың ба, түс аттан. Жібекжан. Жібекжан, сен маған тұрмысқа шығасың ба? Иә. Шық. Көтеріп ал енді. Жаңбыр қайда, жел қасына мініп ал. Айқай шу қайда? Күйеу бала болам сізге апам. Қызыңызды сүйем. Жаным, жаным, бір қалта оң көтеріп келе жатқан сияқты мынау бар ғой. Молодец. Қалай? Жоқа? Біз ана ат жетектеп жаяу келсек болмай ма? Болады. Актерство шеберлік керек, уже актерлық шебер керек. Ештеңе етпейді, ол жаяу келсеңіз де болады, немен келсе де өзі біледі. Ал енді ары қарай сапқос. Бір күні Қыз Жібек үйінен шықты. Шықсай, жаңбыр жауды, жел соқты. Аспаңыз, аспаңыз. Артына қарап еді, Азиз орнынан тұрды да нефтема отырды. Жігіт жолдас орнынан тұрды да басын столға бір ұрды. Ал Төлеген болса, жылқысын ерттеп, жылқысына мініп, бір кезде жаңбыр жауып, жел соқты. О! Ай, қоян шығайын, нормально атпен бармайсың ба? Ал, Жібекжан. Жібекжан, Жібек қой атағы. Жібек, мен сені көздеп жүргеніме біраз уақыт болды. Кеше кешкісінен бері. Маған тұрмысқа шығасың ба деп айтамын ғой, иә? Маған тұрмысқа шығасың ба? Ойланып көрейік. Ойланғаннан пайда не? Алдыңда урод жігіт дайын тұр ғой. Көреміз. Басыңыздан бір тебен бар ғой қазір. Иә деп айтыңызшы, ойынды бітірейік. Иә. Иә дейді. Иә болса, атты жетектеп үйге жаяу барайық. Жаңбыр қайда, жел қайда? Ай, жынды. Кітаға осындай қыздарды алып бармайсың ба? Ей, жынды, давай. Молодец. Кәдімгі атқа мініп бірден барып қоймашы, мына екеуі бірден барды шығар. Арыстан вообще орманнан шыққанда айтып барды бар ғой. Сен өйтпе, ізде столдардың арасын. Қыз Жібек, Жібек түсіп қалып, о, Жібекжан деп, Бегежан келмей тұрғанда алып кетейін деп сен айтасың, иә, сен қудыртатын сияқтысың кішкене. Давай. Жібекжан бір күні үйінен шықты. Мына жерде отырған, столда отырған асаба, әнші бауырлар кішкене өтіріктен болса да күліп шапалақ соғып отырайық, иә? Бүгін той бәріміздікі. Кеттік. Жібекжан үйінен шықты, жаңбыр жауды, жел соқты. Асықпа. Өзі келеді ол. Сен тұра бер. Төлеген болса, ұйқысынан оянып, бет қолын жуып, шашын тарап, дәрет алып ап дейсің. Жылқыға мінді. Жылқыға мінді. Жаңбыр қайда, жел қайда? Қосшылан, қолаң шашың иықта. Біреу мініп алшы мына жерден, біреу мініп алшы. Кеш, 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 брат, кеш. Сен түрің ұқсайды, кеш, брат. Жаңбыр қайда, жел қайда, давай. Айқай шу, достар! Опа! Аха! Бісміллә. Түспе, түспе. Рахмет. Кім? Сәкен, атын ұстай тұр. Ал енді, Жібекжан. Жібекжан, маған тұрмысқа шығасың ба? Иә. Иә. Кішкене ойланбайсың ба? Шығам дейді. Кеттік. Болды, жүр, атыма мінгізейін. Атына мінгізеді. Мінгіз атына. Қыз қой отырады, сен қай жағына мінесің? Ал, көріңдер, бісміллә, давай, кім? Жоқ, екеуің, рахмет, рахмет. Екеуің пешкем қайтыңдар. Пешкем, мен атыңды өзім ап, сатып жіберейін, апарып ана жаққа. Нағыз актер! Молодец. Жоқ, мына жаңа сен анаған ат болдың ғой, ә? Ол енді мынаған ат болады, берген. Жібек, Төлеген. Иә, иә, мін, мін, сразу мініп аш. Тез-тез бол. Иә, Құдай жынды қылмасын. Мін жаққа тұршы мін. Өзі барады, өзі барады. Бір күні қыз Жібек үйінен шықты. Жаңбыр жауды, жел соқты. Айнаға қарап, шашын тарап, қасын бояп, тырнағын бояп, тырнағы ұзын, тырнағы ұзын қыздың мұрны таза болады дейді. Ал жігіт болса, Төлеген болса, жылқысына мініп. Жаңбыр қайда, жел қайда? Асықпа, асықпа, асықпа. Жібекжан. Жібекжан. Иә. Маған тұрмысқа шығасың ба? Иә. Ей, жынды қыз. Вообще вкусың жоқ па сенің? Ай, Төлеген, аттың үстінде тұрғаның не? Түссейші аттан десейші. Әй, Төлеген, түссейші аттан. О, енді сұра адам сияқты. Жібекжан, маған тұрмысқа шығасың ба? Жібекжан, маған тұрмысқа шығасың ба? Жоқ. Сен басын жасай ма, аттың үстінде я деп түскесін жоқ деген несі? Жаңбыр қайда, жел қайда, давай көтеріп ал енді. Сұлу қыз қарамаған, жанымды жаралаған, жүрекке сыңар сенсің сезім. Кешірім сұрайын, кешірім сұрайын. Бірінші орын сборный Арыстан. Келісесіздер ма? Барды Смело барды, арқасына салды, көтеріп алып келді. Молодец, бөлесі да красавица екен, кәдімгідей актерстволық, жаңа актрисалық шеберлігіменен. Ойбай, Төлеген аха, шығам деп. Мынау сізге, Арыстан, саған концентратор. Мына жерде бритье, после бритья ағартатын крем. А, мынау бар екен. На, бауырым, мынау білесің ғой неге кет, парға кет, иди в баню. Шапалақ соғайық. Ана екінші орын, келісесіздер ма, келіспейсіздер ма, білмеймін, совхоз. А, екінші орын, бірінші орын дегенмен, бәріне беретін бір ақ сыйлық. Бара беріңіздер. Үшінші орын, сборный Алматы. Рахмет. А, ана орамал екен, кастратор, брат, пакетімен ала берші. Қол соғып қояйық, ағайындар. Ал енді алдарыңызда суперприз, гран-при. Бүгінгі ойынның жеңімпаздары — сборный Астана. Супер, супер,